Парақорлыққа жол жоқ. Бүгінде сыбайлас жемқорлық еліміздегі өзекті мәселе болып табылатыны белгілі. Бұл заман ағысымен бірге қоғамдық бәсекелестік пайда болған жерлерге тамырын жайып, жойылмай келе жатқан кеселдің бірі. Жемқорлық бар жерде алынған білімнің де жасалған жұмыстың да пайдасына қарағанда зияны көп болмақ. Осыған орай Шымкент адалдық алаңы жобалық кеңсесі қаламыздағы жоғары оқу орны мен колледж студенттері арасында сыбайлас жемқорлық қарсы тақырыпта байқау өткізіп, жеңімпаздарды марапаттады. Ауқымы жылдан жылға ұлғайып, етек жайған жемқорлықтың тереңнен құлаш шаймауына тосқауыл болу зор міндеттердің бірі. Өкінішке қарай бұл кеселдің белең алуы мемлекеттегі ішкі бүлік секілді көрінетіндей. Қоғамдағы пара алу немесе ұрлау, қызметтік жағдайда асыра пайдалану проблемалары осы індеттің көрінісі десек болады. Сондықтан дауасыз дерттің алдын алу бойынша Шымкент адалдық алаңы жобалық кеңсесі жастар арасында байқау өткізген болатын. Адамзат баласына жат қасиетті студенттер сыбайлас жемқорлыққа қарсы тақырыптағы бейнеролик термен жеткізе білді. Мемлекетіміздің әрбір азаматы жемқорлықты жою үшін күш жұмсаса, болашағымыздың жарқын болары анық. Оқу орындары арасында ұйымдастырылған байқауға барлығы 20-дан астам бейнероликтер ұсынылды. Басты мақсат – қазіргі заманға байланыс құралдары арқылы жастардың санасына әсер ету. Байқау қорытындысымен 3-ші орынды Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінің студенттері иеленді. 2-ші орынды Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы иеленсе, жүлделі орынды жол-көлік колледжінің студенттері иеленді. Жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталып, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің қалалық департаменті басшылығының арнайы алғыс хаты берілді. Бізге осыдан екі апта бұрын сыбайлас жемқорлыққа қарсы TikTok бейнероликін түсіру тапсырылған болатын. Сол бойынша студенттермен жалпы ақылдаса келе, өзіміз ойласа келе бейнероликтерді TikTok жанрында түсіруді ойластық және сол бойынша TikTok түсірдік. Бүгін міне соның қорытындысы шығып, TikTok-тың жалпы бірінші орын иелендік. Жол көлік колледжі өте үлкен осыны ұйымдастырушыларға, осыны қолдаушылардың барлығына өте үлкен рахмет айтамын, алғысын айтамын. Жалпы сыбайлас жемқорлыққа қарсы студенттеріміздің жаңағы ой өрісі және оған деген көзқарасы осы TikTok бойынша өзгерді деп мен өзімді бағалаймын. Бейне арқылы біз жаңағы оқу орындарында орын алатын осындай келеңсіз жағдайлар бар. Мысалы жаңағы сессия кезінде или болмаса емтихан кезінде енді бұл ашық шындық әрине. Сол бойынша соны алмау және соны жинап ең соңында оның мүлдем қажеті жоқ жаңағы таза білім, таза сессия дегенді ұсынғымыз келді және соны көрсеткіміз келді. Мына сыбайлас жемқорлыққа қарсы тематикада үздік TikTok және әлеуметтік бейнеролик конкурсын жариялаған болатынбыз. Сол конкурстың аясында бүгін мынау марапаттау рәсімін өткіздік. Бұл конкурсқа 9 оқу орын қатысты, 10-ға жуық. Сол 10-ға жуық оқу орнынан бізге 21 бейнеролик келіп түсті. 21 бейнероликтің ішінде осы ережеге сәйкес келетін, осы форматқа сәйкес келетін және де мына сапалы, мағыналы бейнероликтерді таңдап алдық. Сол таңдауға байланысты бүгін мынау жоғары оқу орындары мен орталық оқу орындарының студенттерін, белсенді азаматтарын марапаттап отырмыз. Бізде мынау кешенді жоспар бар. Шымкент қаласы әкімдігімен бірлесе сол кешенді жоспарға байланысты осындай конкурс ұйымдастырып отыр. Бұл бірінші емес. Бұл осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы тематикадағы конкурстың бірінші бастауы. Жылдың соңына дейін біз бірнеше конкурстар ұйымдастыратын боламыз. Қазіргі мынау жақында келе жатқан бізде мынау сыбайлас жемқорлыққа қарсы тематикада жобалар конкурсы болады және бақ өкілдері арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы ең үздік мақала тақырыбында конкурсты жариялайтын боламыз. Сондықтан да сіздерді, барлық осы тұрғындарды, азаматтарды осы бағытта жұмыс жасауға, белсене қатысуға біз шақырамыз. Ұйымдастырушылар өзге де қатысушыларды қапыда қалдырмай, белсенділік танытқандар үшін ынталандыру сыйлықтарын тарту етті. Салтанат Рүстембек, Нұрқанат Жарылқап, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.